Бүгінгі біздің сериалымыз, яғни өздеріңіз білетіндей, «Егіздер» деген сериалымызды жалғастырамыз. Бүгінгі бізде бесінші сериясы, иә. Жақсы, бесінші сериясы екен. Бүгін бесінші сериясын түсіретін боламыз, достар. Бүгін мен кешке ма салатын боламын алтыншы серия, алтыншы сериясын салатын боламын. Ал, в общем, достар, и байқап тұрған шығарсыздар, тағы да өзгеріп кеткен үйім, потому что өйткені ана мен деген Тока Боканы удалить етіппін ғой, басқа ойынды удалить етемін деп. Сол енді тағы да құрастырдым, енді солай қылып істедім. Еще ана қыздардың бөлмесімен туалетті ауыстырдым, и зал өзінің орнында тұр. Ойбай, мынау не қылып тұр? А, сосын мынау қыздар өсіп кетті, өсіп кетті, яғни. Ну, енді ойбай, таң атып қалыпты ғой. Өзімнің күшті сапалы көйлегімді кие салайын и коллекцияны таға салайын, бура салайын жұмыртқа, жұмыртқа ма. Сосын бір пончик жасау керек еді, пончик па жасау керек. Қыздарым, болсаңдаршы, Наргизаны оят, қызым. Тамақ. Шайыңыз күшті болыпты. Подносқа салып, нанды да жеген жоқ ешкім. Жақсы. Жан, кір киімдерің бар ма? Маған салып бер, иә ма? Мен қазір кір киімдер шығарам. Так, енді бұларды орналастырайын. Нанды мына жерге қояйын. Ой, бүгін мектеп екен ғой, біз деген обедте оқымаймыз, уже обедке жақындап қалыпты ғой. Ой, сен айтпасаң, ұмытып кететін едік. Бүгін не киеміз? Мен кеше дайындап қойдым сабақты, мен де дайындап қойдым. Екеуміз де үздікпіз ғой, қоя қойшы. Мен енді заколка, бантик жоқ менде, сондықтан мен заколка тақамын. Сен мұны. Yes. Енді кешке дейін сабақ оқыған қиын ғой, шіркін. Сағат деген уже екі, 12:30 болды. Біз кете берейік, біздің мектеп алыс қой. Так, сендерді жеткізе салайын ба? Жоқ, жоқ, біз автобуспен бара береміз. Ай, сендерге ақша берейін ба? Иә, иә, конечно. Жақсы. Иә, мінекей, мына жаққа түсіп қалыпты. Мінекей, екеуіне де 5000, 5000-нан. Жақсы, ертең бірақ сұрамайсыңдар, бөліп бөліп істеңдер. Мен сендерге любимый соктарымды беріп жіберейін. Иә, әрине, мамаша. Біз кетейік. Иә, біз кетейік. Ой, жандарым. Ойбой, кеш батыпты ғой, мына сериал да бітпеді ғой. Жақсы, мен барып зат ашып кетті. Енді қазір қыздарым келіп қалатын шығар. Оф, шаршап кеттік қой. Иә, бүгін бірінші күн болған соң үй жұмысын берген жоқ. Иә, кірейік. Қойып қояйық. Жүр. Біз бет қолымызды жуып қайтайық. Анашым, біз болдық. Келіңдер, отырыңдар. Ух ты. Мен де ішейін. Все, қыздар, маған Мына жерді жуып, жинап қойыңдар, ема, өзім жинап қойдым, бірақ мен қазір шаршап тұрмын. Өзім обедтен бері, таңертеңнен бері істеймін ғой, жұмыс істеймін. Енді өздерің істеңдер, жақсы ма? Қыздарым, өздерің жуып, жинап қойыңдар. Қалмаңдар, только сосын ұйықтаған кезде светтерді, барлық светті өшіріп жатыңдар, ема? Яма? Яма деймін. Вот қойшы екен. Өзіміздің светті өшіріп тастаймын. Иә. Ну ладно, мамамыз өзі істеп жүр ғой таңертең бері. Өзіміз істей салайық, бір жеріміз кем қалмайды ғой. Жақсы. Болған сияқты. Только пештің несін өшіре салайық отын. Светті өшірілмепті. Мына жерде де. И все, түнгі қараңғы болды. Енді жатып демалайықшы. Бүгін де біз де шаршадық, мамамыз. Все, жатайықшы. Ал достар, осымен бізде 5 сериясы аяқталды. Мен қазір шаршап тұрмын. И если шаршауым басылса, істейтін боламын 6 сериясын. Мен қазір 6 сериясын түсірем ба деп ойлап тұрмын.